Сендердің ойыншықтарың емес, түсіндіңдер ма? Бұл мынау менің ойыншықтарым. Соны білесіңдер ма сендер? Сенікі болса, мен де істеймін ба? Ұйқым күшті қанды. Мұхаммед, менің ойыншықтарым көп сенен де. Сенікі аз ғой. Кел, мат емес. Кел, онда ойыншығымызды салыстырып қарайық. Әхәхә, менікі көп, менікі көп. Мә-мә-мә-мә-мә-мә-мә-мә. Альбина, қойсайшы, ты мақтана бермеші, қазір жылайсың әлі, Мұхаммед ұрсып ұрса. Өзім білем, тиісем де, тиіспесем де. Альбина, сен мақтаншақ емес едің ғой. Не? Мені көп мақтаншақ емес дей бересің. Альбина, қойсай, жарайды, ойнай берші, білесің ғой өзің, Мұхаммед қазір жылап қалады, сосын мама келеді. Ойнай берші, жарайды, иә, сенікі көп. Иә, мен көп, Мұхаммедке аз. Мұхаммедке тиіспе. Тиісем. Ұйқыдан қалан тұрған мақтанбайтын еді болды. Соны айтамын, че-то сен бірдеңе байқап жатсың, мені біртүрлі болып тұр, жарайды, киномызды көрейік. Мұхаммед, мына пультіңді тарт, аспа мен қасыма. Ғасие, сені өліп тастаймын. Қазір мынаны төгем. Ей, бол, бол, төкпе, төкпе. Қазір ғана жинадық қой да, Альбина, отыршы, тыныш Мама болды. бізге жинатқызып қояды. Онда міне, мына пультін алсын, қазір мына ойыншықты бір тебем. Альбина, саған не болды? Ей, аяғы чё-то. Альбина, Ғасия сені өліп тастаймын. Сен не, мені ұрам деп тұрсың ба, не? Ой, болды, болды, қой, Альбина, қойыңдар, болды. Я, мама келатыр, мама келатыр. Болды, отыр. Ей, не болған? Не шу? Ей, Альбина, не болды? Не болды, жаным? Зая мені сымсыды, аяла. Е, сен қазір ғана айттың ғой, Альбина қырып жатыр деп, сен үшеуің. Альбина. Жаным, жаным. Мама, ол бізді үйді. Мұхаммедті жаңа ұрды ғой бұл. Еще Е, Мұхаммед ұрған адам. Сен жылап отыруың керек қой, мынау жылап, қай жерің шымшыды, а? Қай жерің Сымсыды аяғымнан. Сымсымады, ол өтірік айтып Жаңа жатыр. ғана мен әжені Қашаннан бері өтірік айтатын болғансыңдар үшеуі? Бәлде, бәлде бұл бізге. Үшеуі маған Е. тиісті. Немене бәле бұл? Тиіспеді. Өзі тиісті. Аяқ жер тиісті. Сен үшеуің ше, болды, жылан. Жаным үшін тыңдама оларды, қарасай бұларды. Жандарыңды шығарам сен үшеуің. Ой, алтыным, алтыным. Е, ойыншықпен таласпай ойна. Сен жігіт емессің ба сен деген? Неге тиісесің менің қызыма? Мен емес, өзі жынданып тиісті. Біресе мақтанды дедіңдер, біресе ашуланды дедіңдер. Қай сөздеріңе сенем? Мынаның бәрін жасап жатқан Альбина? Мынаның бәрін жасап жатқан Альбина емес шығар, бұл просто сендерді күлдіртіп тұр, ұрсаңдар да. Болды. Осыдан көресің. Мама, мына рас, Альбина бізді мазақтап. Жоқ, менің қызым милашка, мейірімді, өте өте күшті менің қызым. Осындай болып алыңдар сендер. Альбина, мына ойыншықтарыңмен ойнай бер, тыңдама, тағы біреу тиіссе, айт маған, жарай ма? Е, үшеуің, Көрсетеміз біз әлі Альбина. үшеуің жабылып алып, қарашы бұны. Ей, Альбина, қас, ойыншығымды бүйте бер. Ей, неғып тептің? Сен аяғыңды бірінші жуып ал. Жудым. Не? Ей, не? Көмектесіңдер. Көмектеспе. Не болып жатыр? Мұхаммед, қойсайшы, білесің ғой, әдейі деп жатқанын. Қазір тағы да жылап қалады өтірік. Иә. Болды, болды, жылама. Немене, қазір ғана жылап, ашуланып сөйтіп жатыр едің ғой. Қазір енді жиіркеніп отқан несі? Біз де ұстаймыз ғой. Оның арасында тақтаусты Мұхаммедтің де ойыншықтары бар. Мұхаммедтің ойыншығын ұстай береміз, иә? Сен сияқты ол жеркеншек емес. Не жеркеншек емес? Қазір мама шақырамын, отыр тыныш. Шақыра бер. Альбина. Қазір жылап қаласың. Соны айтам, жылау. Менің тогда что мамам бен әкем бар. Өлә, ол біздікі де ғой. Отырғанын қарашы, Жоқ. мақтаншақ. Фу, айбай. Ай, Жылауық емеспіз біз, зато сен сияқты. сен сияқты жеркеншек, ашуланшақ емеспіз біз. Отыра Иә, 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 жылай берші. Отырмай ақ қойшы, қазір жылап қалады мама. Жылай бер, жылай бер, жылай бер. Даусыңды шығармаңыз вас. А, болды ма, жылаймыз қазір. Альбина, саған не болған? Соны айтамын ғой. Ештеңе болған жоқ. Не? Маған бәрін жабылып тиісіп кетіңдер. Біресе жылайсың, біресе ашуланасың, біресе жеркенесің. Соны айтамын. Ұйқымнан теріс тұрдың ба немене? Немені ойлап атсыңдар ма? Көп Альбина бар деп. Сол жағымен тұрған ғой, сол жағымен. Сол жағымен тұрған просто. Ойыншығыма жоламаңдар. Тогда что ол сендердің ойыншықтарың емес, түсіндіңдер ма? Бұл мынау менің ойыншықтарым. Соны білесіңдер ма сендер? Сенікі болса, мен де істеймін ба? Ұйқым күшті қанды. Сағат бар. Ей, не болып жатыр? Неғып жеп отырсыңдар мына неғып? Мына жеркеншек болып тұр, қара, сенен де жеркеніп тұр. О! О! Ұстама менің ойыншығымды бәбше. Ол жеркеншек. Иә, Тиіспей-ақ та қойшы. қызғаншақ еще. Иә, еще ашуланшақ. Төртеуіңді мамаға айтып берейін ба қазір? Ей, мен енді Ай. тұрдым ғой. Біз Ай, төртеуміз. Біз сендер. Не? Альбина, не өзінше болып тұрсың, біз көппіз. Өзім білем. Өзім. Өзім білем. Ай, аяқ. Е, немен алып тұрсың? Альбина, мамаға алып береміз. Я! Жай нельзя. Кекірші. Аяқ. Oh my God. Не, бәрін сулап кеттіңдер? Не бізді итеріп жатсың? Итерме. Соны айтам. Альбина, болды, құтыра берме, енді қазір мамаға айтамыз, не өзінше болып кеткенсің, кішкене. Задыланы шақыра бермеймін, задыладан да қорықпай. Қойып ол, Ой, ой, абайла қазір. Мен задыладан қорықпаймын. Жадырадан қорықпаймын. Сенің бәтше. Жадырадан қорықпаймын дей ма? Не болып жатыр? Мама, жаңа ғана Альбина мен жадырадан қорықпаймын, өзіншем деп отырған. Альбина, мен өз құлағыммен естідім ғой, Жадыраны шақырсаңдар шақыра беріңдер деп жатыр едің ғой. Не, мама? Ойбай, бісміллә. Не болды, тыныштық па? Альбина, мен сенің сөзіңді сөйлеп жүрмін ғой бағаналы бері. Жадыраны шақырсаңдар шақыра беріңдер, қорықпаймын деп айттың ғой. Альбина, қазір таяқ жейсің, түсін ба? Не болып жатыр? Шығ үйден, шығ үйден. Альбина, Жансая, отыр, Жансая, отыр. Біз зерттейік та бұған не болғанын. Бірдеңке жақпай қалған шығар, бірдеңке ұнамай қалған шығар. Бірде сен үйден қуып жібермейді ғой бауыр деген. Альбина, сенімен сөйлессек бола ма? Жоқ. Неге? Мынау кім сонда? Кукла ол. Жоқ. Күлмейміз. Не ол не? Ол тогда что мен? Қайсы сен? Мынау не? Бұл кукла ғой кәдімгі. Бұл сен ба? А, мынау күлмесеңдерші, күлмейміз. Мынау Альбина екен. Бүгіннен бастап бұл Альбина болады. Келістік па? Альбинаның шашын тарау керек па? Шашын тарайық па? Шашын тараңдар, бар. Еркелігі ұстап қалған ғой Альбинаның бүгін. Кукла. Кішкене еркелете салсаңдаршы, ей, інісі болып бір еркелете салсай, а десе мә дей бермей де. Еркелетсе әпкеңді. Мұнда мынау да Мұхаммед болсын, мынау Мұхаммед. Шашын тара, тара қой бер. Альбина, саған не болып жатыр бүгін? Бір түрлі болып жатсың ғой, таңыңды бір түрлі бастадың ғой, қырдың, жойдың. Еркелігі шығар деп жаңа бір еркелетіп кеттім. Мынауың енді анаңды өз атымен атағаның деген енді білмеймін, шектен шыққандық деп Мен ойлаймын. бүгін деп бастап ана демеймін. Ойбай, жайша ма сенікі? Мен бүгіннен бастап садыла деймін. Ненің құрметіне, немене өзінше болып кеткенсің сен? Жайша ма сенікі? А? Жайша, Жадыра деп айтасың ба мені? Не істеп қойдың? Ойбай, енді күліп жатыр енді, үндемеңдер, ойбай, үндемеңдер. Бәсе, Альбина пранк ұстаған ғой, иә? Ойнадың ба? Иә. Ой, жаным, ой, алтыным. Айттым ғой сендерге, әше пранк ұстап жатыр деп, иә? Ой, молодец. Ай, ай! Мынау өтірік алдап тұр ма? Өтірік. Кәні, берші. Сонда. Кім? Кім? Ха? Ай! Болды. Ойнамаңдар олай. Неғып өйтіп жатырсыңдар? Альбина, неге куклаға қатты беріліп кеткенсің? Тастайықшы мына кукланы. Мама, шын болса. Көршінің бөпе қызы бар, соған сыйлаймыз ба? Сыйлайықшы. Болмайды олай куклаға бауыр басу деген. Сенікі дұрыс емес. Мынау не? Ойбай. Не болып кетті? Мама, мен де идея. А? Әкел бері кукла. Мама, мына кукланы демек бір жерге тығып қой. Басыла ма сонда? Альбина, мына бере тұр да. А, давай, алдап алдап ұйықтатып тастаймыз. Давай. Давай. Альбина! Жаным, келші бері. Мен сенің бетіңнен сүйемін. Ай, тимеңдер. Тимейміз. Альбинаға бүгін мен бесік жырын айтып берейін. Неге? Мама, көмектес. Не болып жатыр? Не болып жатыр? Не болып кетті, Альбина? Ойнап жатырсың ба бізбен? Альбина, Мұхаммед баршы, өзі қорқып жатыр. Не болып жатыр, айтшы. Ой, ой. Мына жерге отыршы, кән, отыршы. Ей, қорқытпаңдар деймін. Неге қорқып жатыр менің Альбинам? Кән, ойнай ғой, кән. Ой, лай, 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 лай. Тынышталамыз, тынышталамыз. Мен қазір мына алдандырып тұрғанда кукласына кетіп қал. Сол кукласына еліктеп, мінезі өзгеріп жатқан ғой. Жарай ма? Альбина, мынаны әкел, ұйықтатамыз, кел. Мына жерге ұйықтатамыз. Ей, мынарда ұйықтасын. Жарайды, жарайды. Кәні, көрейінші. Бәрің жамырап келмей, ана жаққа кетіңдер. Бар, ана жаққа отырыңдар, барыңдар, бар, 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 ана жаққа отыр. Мұхаммед ана жаққа отыр. Болды, тыныш жатады. Альбина ұйықтайды. Әлди, әлди, ақ бөпем, ұйықтай ғой, жат, бөпем. Тынышта. Альбина, кукла ұйықтады ма? Ой, ұйықтап қалыпты, тиіспейміз. Ал кеттік, ойыншықтарды жинаймыз енді. Ал, давай екеуміз мына ойыншықтардың бәрін жинайықшы. Алдында. Ананың бәрін жинаймыз. Мұхаммед, кел, ойыншықтарды жинасыңдар. Кән, кән. Молодец, ана. Альбина жеркенбейді, иә? Енді Альбина жеркенбейді, жыламайды, жалқау болмайды, иә? Молодец, біздің Альбина. Ашуланбайды, ешкімді ұрмайды, иә? Келістік па? Болды. Мына жердегі ойыншық көрдің бе? Жоқ болып кетті. Жоқ, жоқ, тоқта, жылама, тоқтай тұр, тоқтай тұр. Ол неге жоқ болып кеткен, білесің ба? Себебі сен жақсы қыз болып өзгердің. Ол енді басқа бір қыздың мазалаймын деп кетіп қалды. Кән, қол шапалақтаймыз. Альбинаның кукласы басқа біреуге кетіп қалды. Енді біздің Альбинаны мазаламайды, иә? Болды, Альбина, давай ойыншықтардың бәрін жинап, бұрынғы Альбина бол енді қайтадан. Альбина бол қайтадан. Қара, мына ініңе қара, ойна, ашуланба, ұрма, иә? Мә, құрсын. О, бәсе, біздің Альбина осындай ғой, өстіп бөпесіне қарап жүретін Альбина ғой. Мә, сәл болмағанда масқара. Мына бір кішкентай бір жапырақ қыз бізді қуырып жіберейін деп қалды ғой, қараңыздаршы. Өзі еще Куроми болып киініп алыпты бастан аяқ, ә? Немен дейді ғой? Мақұл. Күйеу, күйеу. Ал, достар, біздің видеомызға тіркеліп, арнамызға тіркеліп, видеомызға лайк басып, өз пікірлеріңізбен бөлісе отырыңыздар. Бүгінгі Альбинаның образы қалай, сіздерге ұнады ма? Өз рөлін қалай ойнап шықты біздің Альбина? Ал, достар, арнаға тіркеліп, достарыңызбен бөлісіп қойыңыздар видеоны. Сау болыңыздар!